Келесі кезекте әскери қызметшілердің отбасын әйгілі жазушы Мұхтар Әуезовтің атақонысына айналған Бөрілі ауылы күтіп тұрды. Кемеңгер тұлғаға арналған музейде Мұхтар Әуезовтің өмірі мен өскен ортасы жайында тың ақпараттар баяндалды. Ұлылар еліне саяхаттың кезекті бағыты Еңлікке бек ескерткішіне арналды. Айнымас асыл махаббаттың куәгеріне айналған ескерткішке жергілікті көне көздер тарихта қалған құнды мағлұматтармен бөлісті. Бұдан кейін әскери полиция қалған автобустар легі Жидебайда Абайдың музейіне келіп тоқтады. Музейдегі құнды жәдігерлерге арнайы қонақтарды таң қалдырмай қоймады. Бүгін біз әскери қызметшілердің балалары болып қатысып тұрмыз. Және де біз бүгін Жидебай өңіріне келіп тұрмыз. Бүгінгі конкурста өте керемет өтті. Және де бүгінгі конкурста көптеген Абайдың әндері, қара өлеңдері, поэмалары айтылды. Және де келесі жылы осындай Жидебайда тағы да Абайға қатысты конкурстар өтіп жатса, оған да қатысуға әлі мен шын ниеттемін. Евразияның кіндігінде орын тепкен хакімнің музейіне арналған қауым, әркімнен қарай Абай Шәкәрім кесенесінен табан тіреді. Кесенедегі амфитеатрда балғындардың сайысы ұйымдастырылды. Әскери қызметшілердің балалары ойшыл туындыларын жатқа оқып ән айтты. Жалпы саны 19 бала қатысқан байқау танысқа толы өтті. Өнер додасына жиналған жұрт ішінен төреші сайланып жеңімпаздар анықталды. Шара соңында қатысушыларға мадақтама қағазбен қатар бағалы сыйлықтар табысталды. Айта кетейік, тағылымдар шараға Қазақстан Халық банкінің Семей қаласындағы филиалы қолдау көрсетті. Еркен Азатқожа, Арлан Исаков, Абай өңірлік гарнизон баспасөз қызметі қолдауымен.